Билеттің бәрі алып сатарда, кассадағылар не үшін отыр? Жазды күні және жаңа жылдың қарсаңында вокзалға барсаң, билет таппайсың. Тапсаң екесе көп төлейсің, өйткені олар да біреулермен бөлісі дөкін. Қылмыстық схемасы бар, мафия жайлап алған ғой сонда. Кассирдің өзі менде жоқ, анау жігіттерде бар деп жөнсілтейді. Қытыжы төрағасы Сауранбаевты былтыр видео дәлелі бар әріптесім тығырыққа тіреп еді. Есегі судан өткен соң есінен де шығып кетті ау. Билет тауып көрейін деп, мені Алматының темір жол вокзалына келіп тұрмын. Еш қажерде жоқ билет табыла мекен, көрейік. Алматы 1. Вокзал қызметкері билет сұраған маған кассаға қарай жөн сілтемеді. Жетектеп мына бір жігіттерге келді. Сешкім қымбат қой? Қалға, 30 мүмкін жасай. Неге қымбат қашын? Бұлардың маған 20 мыңға сұнғаны өз бағасы 7754 мың тенге тұратын ең арзан Алматы-Петропавл пойызының билеті. 300-се. Бұларды алып сатардан бұрын ұйымдасқан топпа деп шошыдым. Өйткені түнде вагон қосамыз, бірақ оның билеті сайтқа шықпайды, бірден бізге кеп түседі деді. Жолаушыда амал бар ма? Нарушение в поездах. Біз поездарда билетсіз жолаушы бар жоғын тұрақ түрде тексеріп тұрамыз. Егер анықталып жатса, қатаң жаза қолданамыз. 2023 жылдан 2024 жылдың ортасына дейін поездарда мұндай 174 қателік анықтадық. 144 адам билетсіз мінген. Тексеру жүргізіп, 65 адамды жұмыстан шығардық. Алматыда алыпсатарлардың аузын кең ашып, сапаржайда өз үйінде жүргенде алшан басуын дәлел ретінде түсіріп алдық. Былтыр да тура осындай эксперимент жасап, тікелей ҚТЖ төрағасы Нұрлан Сауранбаев өзіне көрсеткенде былай деп жауап берген. Бір ай бұрын, екі ай бұрын сіздердің мен ҚТЖ-ның қосымшасына кірген кезде билет болмайды, бірақ жеке өзім Шымкент вокзалында алыпсатарлардың қолынан билет сатып алған кездеріміз болды. Өйткені кассаға барасыз, кассадағы отырған азаматша көрсетеді, ана жерден аласың билетті деп. Алыпсатарға нұсқайды. Алыпсатар сіздің проводниктермен байланысты, қай жерде орын бар, қандай орын бар, билетпен болса, мен 8 мың теңгенің билетін алыпсатардың қолынан 15 мың теңгеге алдым мысалы. Ал билетсізде отырғызып жібере аламыз жүк вагондарына, міне проводникпен келсесің, 10 мың теңгесін берсең болды деген. Қып-қызыл бизнес, әсіресе батыс, шығыс, орталық Қазақстан, оңтүстік Қазақстан облыстарында сіздердің жаңағы алдын ала бір адам 5 билет брондайтын жеке кабинеттеріңіз мүлдем дұрыс жұмыс жасап жатқан жоқ. Сұрағыңыз өте дұрыс, ондай проблема бар. Оны сіз өз көзіңізбен көргенсіз айтып отырсыз ғой. Көрдім, түсірдім, сіздің пресс-службаңыз маған сұхбат берген, бұл мәселені шешеміз деп, бірақ ешқандай нәтиже жоқ. Ол енді мәселе неден шығып отыр ғой. Қазір негізгі жазда, содан кейін жаңа жылда 300 вагон бізге жетіспейді. Вагондар бос, билет алыпсатарлардың қолында. Мәселе бар деп мойындап отырсыз, шешпейсіздер ме енді? Онда сіз біздің офиске келіп сол... Мен сізге жеке келейін, сол сюжетті көрсетіп. Тікелей көрейікші екеуміз. Жақсы, рахмет. Көріп тұрсыз, мәселе шешілген жоқ. Нұрлан Сауранбаев өзіне бұл сұрақтың қойылғанын ұмытып та кеткен шығар. Бірақ алыпсатарлар темір жол маңына ресми жұмысына келгенде таңда барып түнде қайтады. Сонда оларды тиісті мекемелер көрмей ме? Ақбөпе Тәңірберген, Айтуған Бағланов, Еуразия 1 арнасы.